жеңістің 76 жылдық мерекесі қарсаңында қиылы заманда оққа ашқан ұлт үшін жанқиярлы ерлікке барған батырларымыз ұлықталуда. Осы ұлы күнде жерлесіміз жамбылдық жауынгер Рахымберді Досмұхамбетов ерлігін еске алып, Александр Невскийдің ордені ұрпағына жеткізілді. Жеңіс саябағында өткен жиынға аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев арнайы қатысып, 77 жыл сақталған орденді немересі Бауыржан Досмұхамбетовке табыс етті. Рахымберді Досмұхамбетов 1920 жылы Жамбыл облысы Жамбыл ауданы Ақжар ауылында туылған. 1940-1944 жылдары Қызыл әскер қатарында қызмет атқарған. Ұлтан соғыс жылдарында батальонды басқарған аға лейтенант. 28-ші Невіл атқыштар дивизиясының 88-ші полкінің атқыштар ротасында командирі болған. Рахымберді Досмұхамбетов ерлігі үшін 1944 жылы 6 ақпанда Александр Невский орденімен марапатталған. Алайда ауыр жарақаттан кейін командир жарты жыл госпитальде болып, содан марапаттары мен құжаттарын жоғалтып алған. Орден жарты ғасыр Румыния астанасы Бухарестің музейінде болған шетелдік азаматтардың арқасында ақпарат жарыққа шығып, бұқаралық ақпарат құралдарына жарияланады. Бұл күннің маңыздылығын ұлт алдында өтелген борышты жеткізген облыс әкімі батырдың әулетін құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Біріншіден сол атамыздың әруағы риза болсын. Егер атамыз тірі болғанда, биыл 101-ге келеді екен. Сол кісінің әруағы барлығымызды қолдап жүрсін. Барлығымыз тағы да қайталап айтамыз, осы бізге бейбітшілік сыйлаған ағаларымыздың, аталарымыздың, апа әжелеріміздің асында алдарында басымызды иеміз, оларға өзіміздің ризашылығымызды білдіреміз. Айтатынымыз енді жатқан жерлері жайлы, топырақтары торқа болсын, енді елімізде соғыс болмасын, тек қана бейбітшілік болсын. Рахымбердиевтер әулеті үшін бүгін ерекше күн. Ерлігі еленген аталарына 77 жыл бұрын табысталған орденнің иесін тауып, қара шаңыраққа қайтарғандарына дән риза. Немересі Бауыржан Досмұхамбетов те қасыққан қалғанша айқасқан қан майданды қағарманның ерлігін мақтан етеді. Мағлұматтар жинап, зерттеп, еңбегін сіңірген кісілерге біздің әулетіміздің атынан алғысымызды, рахметімізді айтамыз баршаларыңызға. Отанды қорғап, қан төгіп қорғап, аталарымыз бізге аманат етіп берген жерді өзіміздің қарашығындай сақтау әрбіріміздің міндетіміз. Ұлы жеңістің мерейлі мерекесі қарсаңында болған салтанатты жиында Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің есімдері де ұлықталды. Жеңіс сыйлаған әрбір есім ел есінде, ешкімде ешқашан ұмыт қалмайды. Жеңіс тұтатқан ерлік алауы мәңгі сөнбесін. Жеңіс күні бұл сан мыңдаған ұрпақ үшін ортақ мереке. Бұл мереке бейбітшілік пен жасампаздықтың, отан қорғаған жауынгерлердің айбыны, тылдағы жеңісті жақындатқан жұмысшылардың ерлік еңбектерінің мәңгі өшпейтін өнегесі. Ұлы жеңістің 76 жылдығына орай жеңіс саябағында салтанатты жиын өтті. Қорғаныс министрлігінің оңтүстік өңірлік қолбасшылық базасы ұйымдастырған шарада Ұлы Отан соғысының даңқты батыры Бауыржан Момышұлының еңселі ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Ерлік символдарын көрсетіп, халық қармандарын еске алды. Мамыр қазақ елі үшін ең қымбат қуанышы мен қайғысы қатар тойланатын мәртебелі мейрам. Бүгінгі күннің маңызын ұлықтау мақсатында гүл шоқтарын қойып, ерлікке тағзым еткен ауған соғысының ардагерлері ұлы жеңісті сыйлаған атаулы датаның даңққа өшпейтінін жеткізді. Атаулы мерекеге байланысты бүгін Тараз қаласындағы жеңіс паркінің ішіндегі ауған соғысында қайтыс болған боздақтарға гүл шоғы қойылды. Одан кейін мінекі біздің аталарымыз, әкелеріміз қатысқан Ұлы Отан соғысы үшін Бауыржан Момышұлы атамыздың алдындағы ескерткішке деп гүл шоғын қойдық. Біз ауған соғысының ардагерлері алдымызда тұрған жастарды ертеңгі күнгі мына әскери дайындыққа, патриотизмге дайындауға көп атсалсамыз.
жеңіс күнін жақындатқан қара түнек фашизмге қарсы соғыста ерліктің нағыз үлгісін танытқан батырларымыз бүгінгі ұрпақ болашағының баянды болуын тілеп тыныштығын күзетті. Ұлы Отан соғысы және ұлы жеңіс. Бұл екі сөздің қадірін ұғынып, ежелден еркіндік аңсаған ер қазақтарының өршіл рухын, батырлығын мақтан ететін бүгінгі ұрпақ жау жүрек жауынгерлерді мақтан етеді. Все участники Отечественной войны, все герои. Ұлы Отан соғысына қатысқан әрбір жауынгер батыр атағына лайықты. Бүгінгідей бейбіт күнде өмір сүреміз сол ардагерлердің арқасы. Оларға қанша алғыс айтсақ та аздық етеді. Әлемде тыныштық пен бейбітшілік орнасын. Барлық қазақстандықтарға бақыт тілей отыра бүгінгі мерекемен құттықтаймын. Бейбіт күннің тыныштығын күзеткен әскери қызметкерлер әр жыл сайын бұл мерекені үлкен дайындықпен өткізеді. Соғыста танылған батырлар өмірмен өлім қатар келетін қасқағым сәтте әрбір адамның бойында болатын қорқынышты жеңіп, жанкешті әрекеттерге барды. Олардың ерлігі елге мұра, ұрпаққа үлгі. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаевтың тапсырмасына сәйкес облыс әкімінің орынбасары басқармаларының басшылары ардагерлерді мерекемен арнайы құттықтады. Қарт майдангер Әшірбек Сәрсенбиев Запорож қаласын азат етуге және Балтық жағалауындағы Германиядағы ұрыстарға қатысқан. Ол ұлы жеңісті Берлинде қарсы алған. Майданнан оралғаннан кейін түрлі салада жұмыс істеді. Биыл ардагер 101 жасқа толды. 7 бала тәрбиелеп, олардан 29 немере, 58 шөбере мен 5 шөпшек сүйіп отыр. Көрсетпесін ондай қиындықты. Аман сау, сіз бізесіп, жүре беріндер. Ата аналарыңның, ағайынларыңның алдында бақуатты өмір сүріңдер. Ешқандай қиыншылықты көрмеңдер мінге. Соғыс деген өртті естімеңдер де көрмеңдер мінге. Бұдан соң аймақ басшысының орынбасары биыл 95 жасқа толған Виктор Алгановтың үйіне барды. Жас ұрпақ бейбітшіліктің бәрінен қымбат екенін әрдайым есте ұстауы тиіс. Біздің ұрпақтарымыз енді мұндай сұмдықты көрмеуін тілеймін. Батырдың ерен еңбегін мадақтап, облыс әкімінің орынбасары да құттықтап өз алғысын білдірді. Сіздің өмір жолыңыз өскелең ұрпақ үшін өнегеге толы, жеңіске жетуге сіздердің қосқан үлестеріңіз орасан. Сіздердің арқаларыңызда біз бүгін бейбітшілік пен тыныштықта өмір сүріп жатырмыз. Онсыз даму мүмкін емес. Облыс әкімінің орынбасары Дәулет Кәрібек Ұлы Отан соғысы ардагері Бегасыл Белгібаевтың шаңырағына арнайы ат басын барды. Бүгінгінің батырын ұлық мерекемен құттықтап, ақжарма тілегін білдірді. Бүгін осы жеңістің 76 жылдығына орай облыс басшысы Бердібек Машбекұлының тапсырмасымен осы облыста қалған өзіміздің 35 ардагеріміз бар. Сол 35 ардагеріміздің барлығын бүкіл облыстың әкімінің орынбасарлары, қала әкімі, аудан әкімдері үй-үйді аралап құттықтап жүр. Өйткені осы аталарымыздың арқасында біз қазір бейбіт аспанның астында өмір сүріп жатырмыз. Бегасыл Белгібаев небәрі 18 жасында соғысқа аттанған, бірден қиыр шығыстағы Шита қаласында атқыштар полкінде қатардағы жауынгер болып, Қытайдың Манчжурия аймағын Жапон басқыншыларынан азат етуге атсалысқан. Соғыста үкіметін тартып қиындық көрген ардагер Жапонияны жеңген үшін медалімен марапатталған. Японияға соғысқа қатыстым. Сондай қиындықтарда болғанда кейіктің әлдерімізді мен оларымыз кеме қалып, сонда оны аламаймыз да. Сол бір қысыртайын сәтте әр отбасы да соғысқа қатысып, жеңіспен оралған немесе ерлікпен қаза тапқан және оралмағандар көбет. Одан бөлек қаншама адам тылда еңбек етті. Сұрапыл соғыста жеңіске жету жолында миллиондаған адамның өмірі қыршыннан қиылды. Ел үшін, жер үшін соғысқан жандардың ерен еңбегі мәңгі жадымызда сақталмақ. Бүгінгі ұрпақ ел сақтау жолында қаза болған жандардың ерлігін ешқашан ұмытпақ емес. Ұлы жеңісті сыйлаған ерлеріміздің ерлігін ұлықтау өскелең ұрпақтың борышы. Мереке қарсаңында карантиндік талаптарды сақтай отырып, ардагерлерге әскери оркестр ән шырқап, қылтимаға шығып, гүл шоқтарын тарту етті. Майдан шебінде бейбітшілік үшін күрескен қарт майдангер Мүтәлім Ережеппайұлы сұрапыл соғыс отанымызға қаншама қасірет алып келгенін айтып, бейбіт күннің маңыздылығын атап өтті. Сонымен қатар зұлмат жылдардағы қиыншылықтарды көзбен көргенін жеткізіп, жас өрендерге ақ батасын берді.
өтіп кетті басымдан 99 қайрасыз қартамесін бөксем жүлген. Жамбыл жолын жалықпай жазып шықтым. Үмітім бар жамбыл жасына жетсім деген. Тағы бір жамбыл туармаға Қаратау ойнауына ексенбегіне. Өзім Қаратау сақпазының, ол ата-бабамыздың әруағы, халқымыздың көмегі. Рахмет айналай, кәденлеріңе, қаданлеріңе күл бітсін. Бәріңе қалға, қалқызы қызмет етелерлер айналай. Халыққа төнген қауіптің көзін жойғанша тыным таппай найзамен қылыш сындырған батырларымызды әр уақытта келер ұрпақтың келбеті толғандырған. Сондықтан халқымыз қашанда елін сүйген біртуар батыр перзенттер мақтан тұтып қастерлеуді талап еткен. Бір ғасырға жуық өмір сүрген Мұсахан Бердібаев та сұрапыл соғыс кезінде басынан кешкен түрлі оқиғаларын еске түсіріп көпшілікпен бөлісті. Сталинград майданында болдым. Сталинград соғыста болып жаңағы фельдмаршал Павловичті кілеңге пленгіміз жағы неге қоршау алғанымыз ол 42 жылы декабрьдің 15-нен 20-сіне дейін. Олар сол қолындағы қару жарақпанан бізбен атысып жатты. Менің февральдың 2-сіне дейін. Бірақ оларға жағы Германиядан қару жарақ келген жоқ. Соның көйін олардың бар ауқаттарман, бар несімен кейін пленге түсті ғой. Пленге түскенде бір садат Сандаттар барып жағы білінгізгі бір майор не ған екен, кімсін депті, біз сандатпыз. Сандатқа мен бағымайым, нелерің әпетелерің кетті. Әңгімелесу кезінде ардагерлер Ұлы Отан соғыс жылдарында отанға атамекенге деген сағынышының және құрметінің арқасында барын салып майданда қаза тапқан жерлестерінің ерен еңбектерін айтып, соғыс жайлы айту әрқашанда ауыр бататынын жеткізді. Сонымен қатар жастарды патриот болуға, еліміздің тәуелсіз Қазақстанымыздың өркендеуіне үлес қосуға шақырды. Бейбіт елдің бірлігіне қуанған қос қарияның жасы 100-ге де таяса да денсаулықтары әлі тың. Бүгінде ұл қыздарынан тараған немере шөберелерінің қызығын көріп шүкір айтып отыр. Майдангерлеріміздің жан кешті еңбектері ұрпақтан ұрпаққа өшпес үлгі өнеге болып қалар анық. Бүгінде қазыналық қарттарымыз бен ардагерлеріміз мемлекеттің ерекше қамқорлығында. Соғыстың аяқталғанына жарты ғасырдан астам уақыт өтсе де ешкім ешқашан ұмытылмақ емес. Карантиндегі шектеулерге байланысты Тараз қаласында жеңіс күні ерекше форматта атап өтілді. Қала тұрғындары үшін жеңіс экипажы ұйымдастырылды. Әртістер майдан туралы танымал әндерін шырқап, автокөліктермен облыс орталығының шағын аудандары мен орталық көшелері, Жалпақтөбе ауылы, Құмшығалы тұрғын алыбы, қант зауыты және Залини массивтері бойынша жүріп өтті. Бауыржан Момышұлы атындағы жеңіс саябағынан бастау алған акция барысында санитарлық-эпидемиологиялық талаптар қатаң сақталды. Концерттік бағдарламалар жол жөнекей ұйымдастырылғандықтан адамдардың қалың жинауына жол берілген жоқ. Өңір өнерпаздары Ах, Самара, Города, Кестелі орамал, Ана туралы баллада, Жас Қазақ, Әлия, Катюша, Ден Победы, Три танкиста, Синий платочек, Смуглянка, Ах, Эті тучи в головом және тағда басқа әндерді нақышына келтіріп шырқат. Сондай ақ экипаждағы образдарды сомдаған Жамбыл Жабаев, Бауыржан Момышұлы, Рахымжан Қошқарбаев, Әлия Молдағұлова, Мәншік Маметова бейнелері. Абыз ақын Жамбыл Жабаевтың соғыс уақытында шыққан жырлары мен Бахадыр қаламгер Бауыржан Момышұлының күнделігінен оқылған пролог шараның тағылымдық маңызын арттыра түсті.